су тасқыны кезінде аса ірі көлемде бюджет қаражатын жымқырды деген күдікпен серіктестік иелері ұсталды олар алматы қаласы ақсай өзені бассейнінде селді ұстайтын бөгет салу керек болған қаржылық мониторинг агенттігі мердігерлерге қатысты тергеу амалдарын жүргізіп жатыр алдын ала болжам бойынша залал сомасы 775 миллион теңгеден асады бұдан өзге ақтөбе облысында да осындай жағдай анықталды 2014 жылы магаджан серіктестікке балық шаруашылығын жүргізуге берген бірақ бөгеттері күтіп ұсталмаған нақтырақ қайтсақ, міндеттері толық орындалмаған салдарынан 5-ші сәуірде қромтау ауданында орналасқан магаджан бөгеті бұзылды тағы бір дерек ұлытау облысында болған жауапкершілігі шектеулі серіктестік санация жүргізу үшін 485,5 миллион 10 теңге мемлекеттік мекемеден шарт жасасқан алайда мердігер мекеменің 282,5 миллион теңгесі құрылыс монтаж жұмыстарын орындамаған болып шықты сол сәтте жоғарыда аталған жұмыстардың болмау жағдайында серіктестік атына орындалған жұмыстар актілеріне сәйкес 400 миллион теңге аударылған аталған әрекеттердің салдарынан 26 үй су астында қалып 174 адам эвакуацияланды сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда олардың барысында көрсетілген фактілерге қатысты барлық тұлғаларға лауазымды тұлғаларға құқықтық баға берілетін болады